Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm kıymetli bağırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin buna bir hadisi geled. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fettequn nâre velev bişiqi temra femen lem yecid fe kelimetin tayyibetin. Muttefakun aleyh. Құрманның жартысымен болса да тозақ отынан сақтаныңдар дейді. Ал егер құрманың жартысы болмаса, жақсы сөз арқылы тозақ отынан сақтаныңдар дейді. Сондықтан бұл екі нәрсе біз үшін өмірімізде өте маңызды дүниелер. Өйткені бұл садақа беру Аллаға жақындататын, жәннатқа жақындататын адамдарға жақындататын, тозақтан алыстататын садақа осындай нәрсе. Ал енді мүмкіншілігі бола тұрып, сол нәрсені бермеу, Алладан алыс қылатын, жәннаттан алыс қылатын, бүткіл адамзат баласынан алыс қылатын, және де тозаққа жақын қылатын нәрсе, осы садақаны мүмкіншілігі бола тұра бермеу екен. Ал енді екінші, бұндай садақа беруге мүмкіншілік болмаған адам жақсы сөз арқылы тозақтан сақтансын дейді. Ал жақсы сөз бір адам ақыретке пайдалы, немесе дүниесіне пайдалы бір сөз айтсын, немесе үндемегені. Ол үшін үлкен хайыр бар екен. Сондықтан сөз арқылы бұл өсектен, хайбаттан, жаладан, көре алмаушылықтан, қызғаныштан мұсылман адам сақ болу керек екен қадірлі бауырлар. Алла Тағала разы болсын.